Халыққа қызмет көрсету орталықтарының ашылғанына 10 жылдан асса да, кейбір өңірлерде әлі күнге дейін олардың тиісті ғимараты жоқ. Депутаттар бұл мәселені үкімет деңгейінде көтермек. Бұл туралы бүгін Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыру аясындағы комиссия отырысында айтылды. Мысалы, Мақтарал ауданында халыққа қызмет көрсету орталығы ғимараттың екінші қабатында орналасса, Теміртау қаласындағы осындай орталық теміржол вокзалында орналасқан. Комиссия мүшелері бұл мүмкіндігі шектеулі жандарға мемлекеттік қызметті алуда көп кедергі болатынын айтты. Жиында осы және өзге де мәселелер бойынша комиссия атына үкімет пен жергілікті әкімдіктерге нақты ұсыныстар жолданатыны айтылды. Алматы облысында да 4 ауданда халық қызмет көрсету орталықтары қолайсыз ғимараттарда орналасқан болып шықты. Мен міне осыған байланысты біз Нұр Отан партиясының комиссиясының атынан жергілікті атқарушы органдарға және орталық органдарға сол мәселені кешіктірмеу жөнінде ұсыныс жолдайтын боламыз. Алдағы уақытта бұл мәселе шешіледі ғой деп ойлаймыз.